Хабарымыздар қарай жалғастырамыз. 4-ші шағын аудандағы жартастың бір бөлігі құлап, жаяу жүргіншілерге арналған жол қиырады. Оқиға 14-ші қараша күні болған. Қазір жартас қоршалып, тиісті жұмыстар жүргізілді. Сондай қауіпсіздік мақсатында соқпақ жолдар уақытша жабылды. Зардап шеккендер жоқ. Айта кетейін, теңіз жағалауындағы нысан 2019 жылы пайдалануға берілген болатын. Бұл осыған дейін тіркелген 4-ші жағдай.